Қостанай облысында жұмыртқаның құны бір аптаның ішінде 100 теңгеге жуық қымбаттап кетті. Бұған дейін 260 теңге болған өнім қазір 340-390-нан сатылуда. Шенеуніктер жұмыртқа бағасына құс тұмауы еш әсер етпейді деген еді. Алайда арқалықтағы құс фабрикасы тауықтарының көбі індеттен қырылып карантинге жабылғалы бері баға тек өсумен келеді. Десек те мамандар тұрғындарға жұмыртқаның тапшылығы болмайтынын тағы да ескертті. Өйткені облыста үш ірі жұмыртқа кәсіпорны бар. Жылына 420 миллион өнім береді. Бірақ бұл халықтың қалтасына еш пайдасы болмай тұр. Билік бір апта бойы бағаны бос жіберіп, бағаның 100 теңгеге дейін көтерілгенше еш әрекет жасамады. Тек келер сенбіде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік құнын тұрақтандыруға арналған ауыл шаруашылық жәрмеңкелерін ұйымдастырмақшы. Мұнда жұмыртқа құны 280-300 теңге аралығында сатылады деп отыр. Рост цен на корму. Жұмыртқаның қымбаттауына жем азығы мен коммуналдық қызмет тарифтарының өсуі, құс фабрикалары қызметкерлерінің жалақысын көтеруі себеп болды. Бағаны тұрақтандыру мақсатында Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы С1 сапасына жататын 8 миллион жұмыртқа мен 8 мың тонна тауық етін сатып алды. Бұл өнімдер 2-3 күнде сауда орындарына түскен соң бағаны тұрақтандыруға септігін тигізуі тиіс.